hazırgı vaqtta ülken bir qurlardı şülkümlestirip, ottyñ dögöröginde oturup dastan tıñlamasaq da, kişkene bir sol jağdayğa tüskendey bolduk. Dastan tıñlap azmas. Özüñiz sonday qurlarga barıp gördiñiz be? Yamasa bir baqsıdan toluq sonday dastanı estip gördiñiz be? Ele soqqan onday estip körgenim joq. Ustazlarıñız aytıp bermey mi? Ustazlar aytıp бергенде баянча конкурс нелерде көрмөсөк. Ондай беллесүүлөр болуп атып па, азыр көрүп таңлаулар. Сондай толук дастан айтуу деген. Меніңше тек қана жаңдай бир насыр бир қосып болуп атқан шығар. Қарша үзінді айттырады қазір. Қазіргі уақытта көп адам емес, ұстаздар бір бақсы болу үшін дастан білу керек дейді. Біздер қазір бақсылар деп көпшілік сөйтіп жүрдеді та. Bizler baksılar emes, baksı yolunda kosağı aytuşlar o hesaplanamız da. Baksı toluk dastanda bilsek qanı anıq qanege baksı o hesaplanamız. Bizde poeziya prozada da sonday gap bar negizi. Şayırman dep, şayır dep kelgen mimarlarımızga ayta almaymız bizde. Şayır dep tanıstıratın bolsaq, ya men şayırlıktın jügin moynuma almaganmın dep şıqat demek sizlerde de sonday zat bar eken. Keşirim soraymız ustazlardan. Енді бізде ол жолда тек аз ғана бір қызығушылығымыз болмаса, ол жолды жақсы білмегеннен кейін бақсы деп атап жіберіпсіз. Демек, бақсы жолында жүрген қосық айтушылар. Қосық айтушылар. Келін, ұстазларыңыз хақында айтып өтің. Колледж дәуіріндегі, қазіргі уақыттағы, ұлымын бастаған уақыттағы. Бір айтып өтейік, олардың қанша минеті бар? Музыка мектебінде бірінші тутартсы қолыма ұстап Алан сырлан үйреткен, шертіп үйреткен ұстазым Ақсынгүл Бердіханова. Ол ұстазым менен көпшілік ұстаздарды үйрендік. Сол ұстазым маған баста не қылып, дастанды айтып үйреткен. Сол музыка мектебінде 3-ші класымнан басылып, маған дастанды үзінді беріп басылады. Сол ядлатып, баста қиналдым. Ол мен асықпа, ядласаң, ядлайсаң деп үйреткен ұстазым сол. Одан кейін сол музыка мектебінде Оңғар Жолдыбаев. Ол ұстазымнан көплеген заттарды үйрендім. Көплеген таңдаулар қатынастық. Одан кейін сол музыка мектебін бітіргеннен кейін Нөкіс қанегелестірген мәдениет мектебіне оқуға тапсырдым. Ол жерде ұстазым Мессара Бажұматова. Ол ұстазым менен де маған көпшілік заттарды үйретті. Одан кейін қазіргі уақытта сол институтымызда Өзбекстан мемлекеттік көркем өнер һәм мәдениет институтының Нөкіс филиалы ұстазым Лола Мұхамадинова менен дастан даярлап көплеген конкурсларға даярландық, тәдбірлерге шықтық. Білеміз, әлі жыларға шығып жүргеніңізді, концертлерді көп көреміз. Жоғарыда айтқаныңыз Қара жорға ансамблімі жұда жақсы шөлкемлестіріліпті. Біздер оқып жатқан дәуірде ондай дутаршылар ансамблі жоқ еді. Қазір естіп қуанып отырмын, жұда жақсы шөлкемлестіріліпті. Басшылық етіп отқанларға, шөлкемлестіргендерге мен де өз миннеттарлығымды білдіріп қаламын. Себебі қай жерге барсақ та өзіміздің мүлде өнер әр қандай концерт, әр қандай әлежілерден ойып тұрып орнын алып тұрады. Ал бізге дәстаннан үзінде емес, бұлайын шайық қосық айтып берсеңіз болады. Ол үшін мен сізді жалғыз қалдырамын. Көрсету соңында айтар көпкеріңіз болса. Сол көрсетуге шақырған құшына өлемі рахмет. Сазларыма Құрпалас досларыма бәріне сәлем жолдаймын. Рахмет, сізде көрсетуімізге келгеніңіз үшін рахмет. Екіншіден, дастанның үстінде айтып құлағымыздың құрышын қандырғаныңыз үшін рахмет. Құрметті тамаша көрермендер, мен осы жерде сіздерменен қоштасамын. Егер сіздің де араңызда елге танылмаған бірақ халықты таң қалдыра алатын таланты бар инсандар болса, әлбетте экранда көрсетілген мәнзілдерге байланыссаңыз болады. Әлбетте командамызбенен ойласып, мақұл көрген инсандарды көрсетуімізге мұрат етеміз. Демек, алдағы уақытта АТВ телеканалында жоғары кейпиятта көріскенше, хош сау, саламат бол.
Kördün dur kudağa aman berbe kül garibim. Laura Bardi.